Саламатсыздар ма, студенттер. Назарларыңызға 12-ші дәріс, тақырыбы тұрақты тоқтың магнит өрісі. Дәрісте қарастырылатын сұрақтар: биосавар Лаплас заңы, түзу тоқтың магнит өрісі, дөңгелек тоқтың магнит өрісі, қозғалыстағы зарядтың магнит өрісі, қозғалатын зарядқа магнит өрісінің әсері, Лоренц күші. Формалары әртүрлі тұрақты тоқтардың магнит өрісін француз ғалымдары Био және Савар зерттеді. Осы тәжірибелердің нәтижелерін атақты француз математика және физика Лаплас жалпылап, кез келген формадағы контурдың бөліктеріне жарамды магнит өрісінің қортқы индукциясын анықтауға болатын заңдылықты ашты. Ол Био-Савар-Лаплас заңы деп аталады. И тогы бар өткізгіштің DL элементінің қандай да бір А нүктесіндегі тоғызатын индукциясы үшін Био-Савар Лаплас заңы келесі түрде жазылады. Мұндағы DL модуль бойынша өткізгіш элементінің DL ұзындығына тең және тоқтың бағытымен бағыттас вектор. R өткізгіштің DL элементінің А нүктесіне дейін жүргізілген радиус вектор. R радиус векторының модулі. DV векторының бағыты DL және R векторларына перпендикуляр және магниттік индукция сызығына жанама бойымен бағытталады. Бұл магниттік индукция сызықтарын табу ережесі, яғни оң бұранда ережесі бойынша анықталады. Егер бұранданың ілгерілемелік қозғалысы элементтегі тоқ бағытымен сәйкес келсе, онда бұранда басының бұрылу бағыты DV векторының бағытын береді. Яғни суреттен көріп отырғандарыңыздай векторлардың бағыты көрсетілген. DV векторының модулі төмендегі формуламен анықталады. Мұндағы альфа деп отырғанын DL және R векторларының арасындағы бұрышты береді. Магнит өрісі үшінде электр өрісіндегідей суперпозиция принципі орындалады. Бірнеше тоқтардан немесе қозғалыстағы зарядтардан туғызылған өрістердің қортқы магнит индукциясы әрбір тоқтың немесе қозғалыстағы зарядтың туғызған өрістерінің магниттік индукцияларының векторлық қосындысына тең. Яғни үшінші өрнектен көріп отырғандарыңыздай суперпозиция принципі V вектор үшінде орындалады. Мұнда I бір мен N-нің арасындағы стандарты береді. Жалпы жағдайда келтірілген формулалар бойынша магнит өрісінің сипаттамаларын есептеу күрделі. Бірақ егер тоқтардың таралуы белгілі бір симметрияға ие болса, онда Био-Савар Лаплас заңын суперпозиция принципімен бірге қолдану нақты өрістерді есептеуге мүмкіндік береді. Олай болса, әртүрлі жағдайдағы магнит өрісін қарастырайық. Түзу тоқтың магнит өрісі шексіз ұзын өткізгіштен ағатын тоқ. Яғни суреттен көріп отырғаныңыздай DL тоқтың элементі L ұзындығы L болатын шексіз ұзын тоқтың бойынан ағатын тоқты қарастырайық. Өткізгіштен R қашықтықтағы А нүктесінде тоқтың барлық элементтерінің DV векторларының бағыттары бірдей, сурет жазықтығына, яғни бізге қарай перпендикуляр. Сондықтан DV векторларын қосуды олардың модульдерімен алмастыруға болады. Интегралдау тұрақтысы ретінде альфа бұрышын таңдайып аламыз. Ол арқылы барлық шамаларды өрнектейміз. Яғни бірінші суреттен шығатындай R бөлінген синус альфаға тең екен, DL элементінің R-ді альфа бөлінген синус альфаға тең екендігін байқауға болады. Осы өрнектерді алдындағы екінші формулаға қойып, өткізгіштің бір элементі тудыратын магнит индукциясының өрнегін жазуға болады. Яғни DV 0,0,0,0,I бөлінген 4πR синус альфа D альфа.
Олай болса, түзу тоқтың магнит индукциясы, яғни 4-ші өрнекті интегралдай отырып, мына өрнекке 5-ші өрнекті алуымызға болады. Түзу тоқтың магнит өрісінің индукциясы. Дөңгелек тоқтың центріндегі магнит өрісі. Тоғы бар дөңгелек өткізгіштің барлық элементтері оның ортасында бағыттары бірдей магнит өрісін тудырады. Сондықтан дв векторларын қосуды олардың модульдерімен алмастыруға болады. Өткізгіштің барлық элементтері радиус векторға перпендикуляр және өткізгіштің барлық элементтерінің дөңгелек тоқтың центріне дейінгі қашықтығы бірдей екенін ескерсек, онда біз дв модулін мына формада жазуымызға болады. Осыдан в деп отырғанымыз 0,00 и бөлінген 2r. Яғни дөңгелек тоқ үшін магнит өрісінің индукция векторы. Орамның центрінен орамның осінің бойында r қашықтықтағы магнит өрісінің индукциясы төмендегі өрнекпен анықталады. Әрбір тоғы бар өткізгіш өзінің қоршаған кеңістікте магнит өрісін тудырады. Электр тоғы дегеніміз электр зарядтарының реттелген қозғалысы. Олай болса, вакуумда немесе кез келген ортада қозғалатын заряд өзінің маңайында магнит өрісін тудырады. Тәжірибелік мәндерді қорыту нәтижесінде релятивистік емес жылдамдықпен еркін қозғалатын нүктелік зарядтың в магнит индукциясын анықтайтын заңдылық тағайындалды. Яғни ол заңдылықты 8-ші өрнек түрінде жазуымызға болады. Осы өрнекке сай V векторы, V мен R векторлар орналасқан жазықтыққа перпендикуляр және оның бағыты айналу кезіндегі оң бұранданың ілгерілемелі қозғалыс бағытымен сәйкес келеді. V векторы псевдовектор болып табылады. Магниттік индукция векторының модулі төмендегі формуламен есептелінеді. Яғни мындағы альфа V мен R векторларының арасындағы бұрышты береді. Келтірілген 8 және 9-ші өрнектер қозғалатын зарядтардың аз жылдамдықтарында, яғни еркін қозғалатын зарядтардың электр өрісі электростатикалық деп есептегенде ғана орындалады. 8-ші формуласы V жылдамдықпен еркін қозғалатын нүктелік оң зарядтың магниттік индукциясын анықтайды. Ал теріс заряд қозғалса, минус Q-мен алмастырамыз. V жылдамдығы салыстырмалы жылдамдық, яғни бақылаушымен салыстырғандағы жылдамдықты береді. V векторы қарастырылып отырған санақ жүйесінде уақытқа және M бақылау нүктесінің орнына да тәуелді. Сондықтан қозғалатын зарядтың магнит өрісінің салыстырмалық сипатын атап көрсетуге болады. Қозғалатын зарядтың магнит өрісін ең алғаш американ физигі Роуланд бақылады. Кейіннен бұл фактінің соңғы шешімін конвекциялық тоқтың және поляризацияланған диэлектриктің байланысқан зарядтарының магнит өрісін зерттеген Москва университетінің профессоры Эйхенвальд тағайындады. Тәжірибелер көрсеткендей, магнит өрісі тоғы бар өткізгішке әсер еткен сияқты, осы өрісте қозғалып бара жатқан жеке зарядтарға да әсер етеді. Магнит өрісінде V жылдамдықпен қозғалып бара жатқан электр зарядына әсер ететін күш Лоренц күші деп аталады және төмендегідей өрнектеледі. 10-ші түндеуде Лоренц күшінің мәні жазылған векторлық формадағы. Мұндағы V заряд қозғалатын магнит өрісінің индукциясын береді. Және Лоренц күшінің бағыты сол қол ережесімен анықталады, яғни суреттен көріп отырғандарыңыздай. Егер сол қолдың алақанына V векторы кіріп тұратындай, ал созылған төрт саусақты V векторының бағытымен, жылдамдық векторының бағытымен дәл келетте бағыттаса, онда келтірілген бас бармақ оң зарядқа әсер ететін күштің бағытын көрсетеді. Лоренц күшінің модулі F-тен Q көбейтілген V көбейтілген V синус альфаны береді. Мұндағы альфа жылдамдық векторы мен индукция векторларының арасындағы
бұрышты көрсетеді. Магнит өрісі жалпы айтылған жоғарда айтылған заңдылықтардан мынадай тұжырым жасауымызға болады. Магнит өрісі қозғалмайтын зарядқа әсер етпейді. Магнит өрісі тек қозғалатын зарядтарға әсер етеді. Лоренц күші зарядталған бөлшектің қозғалыс жылдамдығына әрқашан перпендикуляр. Сондықтан ол жылдамдықтың тек қана бағытын өзгертеді, модулін өзгертпейді. Яғни Лоренц күші жұмыс жасамайды. Басқаша айтқанда, тұрақты магнит өрісі қозғалыстағы зарядталған бөлшекке қарсы жұмыс атқармайды. Және магнит өрісінде қозғалған бөлшектің кинетикалық энергиясы өзгермейді. Назар салып тыңдағандарыңызға рахмет.